Бір күні базарда тұрсам, бір әйел кісі тұр, фигурный, шашын қырқып алған, шалбар тырыстырып, енді жыртылып кетейін деп тұр, футболка да киіп алған жаңағы. Кейін мен тақияда тұрмын, содан бір хиджабпен бір қыз өтіп бара жатыр. Хм деді. Сіз молдасыз ба? Ha, молдамын. Аналар қарашың, осытып жүрісі жарасады ма? Біздің әжелеріміз өстіп жүрген бе? Бұлар вахабилер ғой. Мен айттым, жоқ, біздің әжелеріміз тур саған ұқсап жүрген дедім. Шашын қырқып, аузына маймылға ұқсап байлап, майлап, тырнақтарын былай-былай қылып өсіріп алып, тырысып тұрған шалбарларды, футболкаларды киіп жүрген біз.